Ақтөбе облысында мұнайшылар тағы да шу шығарды. Сағыз Петролиум компаниясының қызметкерлері жалақыны 100%-ға арттыруды талап етті. Ереуілшілердің айтуынша, тапқан ақшалары отбасын асырауға жетпейді. Мұнайшылардың наразылығын арна тілшісі тыңдап қайтты. Сағыз Петролиум Компани Қазақстан-Қытай компаниясының 60 қызметкері басшылыққа өз талаптарын қою үшін кеңсенің жанына жиналды. Біздің алатын айлығымыз 130 140 деп сүйтінші 110 120 алатын адамдарға дейін бар да. Біздің талабымыз ең төмен алатын рабочий 200 000 болса, сосын 15 күн вақты талабымыз. Сонымен қатар мұнайшылар вақтаның ұзақтығын қысқартуды талап етеді. Пандемияға байланысты олар кен орнында бір ай жұмыс жасап келеді. Енді олар бұрынғы 15 күндік жұмыс кестесін қайтаруды сұрайды. Ал туындаған жалақы мәселесі туралы Еңбек инспекциясы басқармасының басшысы былай деді. Заңның аясында 164-ші бапқа байланысты бұлар қазір өзінің адамдарын, жұмысшыларын береді. Жұмыс беруші бұйрығын шығарады, сосын татуластыру комиссиясы өз жұмысын атқарады. Егер татуластыру комиссиясына егер нәтижесі шықпаса, олар заңға сәйкес әрі қарай да өздерінің ер қанағаттанбаса, әрі қарай да олар өздерінің пікірлерін қойып, сосын жаңағы еңбек арбитраж дейді, трудовой арбитраж сол құрылады. Егер ол еңбек арбитражда да олар бір шешімге келмесе, онда сотқа шолдануға болады. Ақтөбе облысында бұл соңғы 2 аптадағы мұнайшылардың 4-ші ереуілі. Сағыз Петролиум Компани компаниясы Байғанин ауданындағы 3 кен орнында жұмыс жүргізуде. Айта кетейік, аталмыш компанияның Ақтөбе филиалында 400-ге жуық жұмысшы бар. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден.